Балаңыз оқу жылына дайын ба? Ал Темірлан елді мекенінде мектепке жол жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Шара барысында әлеуметтік тұрмысы төмен отбасыларға көмек көрсетіліп, сондай-ақ мектепке қажетті құрал-жабдықтардың бағасы барынша төмендетілген. Мектепке жол акциясы ата-аналар мен оқушылар үшін маңызды шара болды. Тек Темірлан ауылының тұрғындары ғана емес, шет ауылдардан келгендер де аз емес. Қолайлы бағалар мен қажетті құралдардың қол жетімділігі арқасында ата-аналар балаларына сапалы мектеп жабдықтарын алу үшін ұйымдастырылған акцияға белсене қатысты. Шараның мақсаты өңір тұрғындарын қажетті оқу құралдарымен қамтамасыз етіп, қара халықтың уақытын үнемдеуді және арзан әрі тиімді бағада халыққа ұсынуды көздейді. Яғни бірінші бағаның арзандығы болса, екінші аудан жұртының қалаға әурелемеу үшін ұйымдастырылып отыр. Негізінен Шымкент қаласының ауыл партиясының саяси кеңесі мүшесі ретінде осы жәрмеңкені өзіміздің ауданда өткізуге ұсыныс жасап, Шымкенттегі автомобиль базарының басшысымен келісе отырып осы елімізге алып келдік. Ондағы мақсатына ауылдағы еңбек адамдары көбісі Шымкент қаласына бармайды, басқа жаққа аламайды. Сондықтан осы аудандағы азаматтардың жаңағы оқу жылының алдында киіндіру мақсатында оларға жеңілдік болсын деп және арзан бағада осында келіп отырмыз, ұйымдастырып отырмыз. Негізгі мақсат осы ордамағы сауданың азаматы болсын, ордамасында өткізіп отырмыз. Енді бізде былай, бүгінгі мынау жәрмеңке біз өзіміз ойластырып, мына ауыл автомобиль базарымен бірлесіп төрағасымен бастығымен сонымен бүгінгі осы ауданға келдік. Біз негізінде Шымкентте көп өткіземіз. Мысалы Шымкентте, қаласында бізде аудан бойынша жағдайы нашар адамдарға біз тегін киіндіріп жатырмыз. Қолымыздан келгенше ауыл партиямен мына автомобиль бірлесіп базар. Енді өзіміз осы аудан болғаннан кейін осы ауданға сол келісіп осы бүгінгі жәрмеңкені әкеліп жатырмыз. Ол біріншіден бағана бағасын бізде басында келіскенбіз. Базардан төмен бағасы істесін жәрмеңке. Енді бұлар сауда болғаннан кейін мүмкін бірдеңке айтып жатыр, бірақ негізі келісіп жүрмейді. Базардан бағасын төмендетті. Бұл жәрмеңке мысалы өздеріңіз білесіздер, мысалы ауыл шеттен ол таксимен Темірланға келеді, Темірланнан қалаға барады, қанша уақыт өлтіреді, қанша ақшасын қаражатып кетеді. Соның сондай болмасын деп өзі ауылдың адамдары мектепке балдарын дайындап киіндіріп сол оқуға дайын болсын деп сондай шарамен келіп жатырмыз. Жәрмеңкеге 100-ге жуық саудагер қатысып, өз саудасын қарқынды жүргізді. Ал тұрғындардың айтуынша, бұл акция қалтаға қолайлы төмен баға десе, енді бірі қалалық базарлардан тым айырмашылығы жоқ, бұл акцияға көңіліміз толған жоқ деп даурықты. Выборда күшті керемет, көңілімізден шығып жатыр. Қызымда риза. Мектеп формалыға келді. Бойымыздағы киімдер тауып жатырмыз. Бағасы да біздің көңілімізден шығып жатыр. Мен үші бұлтыр, мен үшеу барған үшеуіне әрқайсына елу жұмысына жетпей қалған. Енді биылғы жыл мен енді екі кішкентайымды енді алып келдім. Үлкенін де әкелген жоқпын екі үлкенімді. Оларды бөліп киіндіремін, мына екеуін бөліп. Білмеймін енді екі балама қазір мен 100 000 алып келдім. Ол жететінін жетпейтінін білмеймін. Енді бастадым мен. Пайдасыз тиіп жеңіп дұрыстауға болды. Бұрынғы биыл салыстырғанда әпкелерді нұсқысы бар, формасы бар. Бәрі дұрыс бағада. Қолдаймыз осында. Қазар мағасында, қымбат қазар мағасында. Қазарда қаша бұл бөбірден қаңдау жасап алмасын. Қазарда 20 теңгені аласында. Ал бұл жерде? Бұл жерде 21 теңге, 23 теңге. Полный набор алсын. Полный набор бізге қажет жоқ. Біздің балалар өзі бөбір басын. Есеп болады. Ол нөлігі бастан бастан. Бастауыш кезде болса болады. Бүкіл дүниесін бәрі баласында жаңағы. Разы светмен. Қарандаштар, пластилин деген. Көзіңіз. Әрине енді жәрмеңке деген аты сол үшін емес па? Обычно продукты сатқан кезде бәрі бағасы төмен болады ғой. Базардағы бағасы. Айта кетейік, бұндай игі шаралар елімізде қарқынды түрде жүргізіліп келеді. Ал мектепке жол акциясы бір күн ғана болып, әрмен қарай Төлеби ауданында жалғасын табатын болады. Баутан Есенгелді, Ғалымжан Жұмаділлә, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.